Бүгін Қазақстан, Қырғызстан, Қарақалпақстан, Өзбекстан, Түркменстан һәм Тәжікстан деп жат үкімет күшінің 6 жамһуриятқа бөліп тұрған Түркістан бөлінбес, айырылмас бір өлке. Халқының қаны бір, тілі бір, діні бір, мақсады бір. Түркістанның мақсады өзінің құтылысы, милли үкіметін құрып, сәрбәс, бос, өз алдына бір үкімет болып тұру. Халқы көптен бұл жұмысқа алысып, шалысып, қан төгіп, соғысып келеді. Үмітіміз зор. Мемлекетіміздің келешегіне инанамыз. Түркістан жастары айрыша бұл мақсадымызға жеткізуге таласып, тырмасып жатыр. Біздің мақсадымыз жалғыз Түркістанның ғана емес, бүтін түрк өлкелерінің, бүтін түрк халқының бос болып, өзара бірлік, бірадарлық пен жасап, сыртқы дұшмандарға қарсы өзінің толықтығын, үкіметінің толықтығын білдіріп қою. Ойымызға жетеміз, талабымызды орнына келтіреміз деген иманымыз зор, күшті. Халқымыз үстіндегі жат үкіметтің күші не қадар ауыр болса, біздің оған қарсы шығысымыз о қадар мүхім, о қадар күшті болмақ. Алыста жүріп ел қайғысын ойлап, алыста жүріп ел қамын ойлап, Ауропаның әр тарапында жүрген, бүгінгі Түркияда тұрған Түркістан жастары, бірлесіңдер. Сендердің бірліктерің, сендердің бір-бірге күш қосуларың еліміздің бақытына қызмет етпек. Мұны ұмытпаңдар. Бәріміздің құбыламыз, өзіміздің ата жұртымыз, өлкеміз Түркістан болмақ. Түркістан үшін өлу, Түркістан үшін жан беру бәрімізге бір мақсат, бір мұқаддас вазифа болмақ. Мұны ұмытпау керек. Түрік халқы батыр халық, түрік халқы арыстан ер халық. Кімнен таяқ жегендей біздің түріктің баласы алдырып жүрген дұшманға аузының аласы. Бұл нақыл сөзді ұмытпауымыз керек. Бәріміз бір болсақ, біздің жеңбейтұғын жауымыз болмайды. Мақсадымызға жетеміз. Онсыз біздің күніміз жоқ. Құрып кетеміз, босып кетеміз. Құрмасымыз үшін, боспасымыз үшін күшімізді біріктіріп, иін тірестіріп, бір-бірімізге жәрдем беріп жүруіміз керек. Онсыз біздің күніміз қараң. Мұны ұмытпау керек. Түркістанның атақты шайыры Жұмабайұлы Мағжанның Анатолы түріктерінің құтқару соғысы уақытында түрк елінің бірлігі хақында жазған Алыстағы бауырыма атты өлеңі. Алыста ауыр азап шеккен бауырым, қураған байшешектей кепкен бауырым, қамаған қалың жаудың ортасында көл қылып көздің жасын төккен бауырым, алдыңды ауыр қайғы жапқан бауырым, өмірімше жапа көрген жаттан бауырым, түксиген жүрегі тас жауыз жандар, тірідей терің тонап жатқан бауырым, апырмай емес пе алтын алтай, анамыз бізді тапқан асау тайдай, бауырында жүрмеп берік салып ойнап, жүзіміз емес пе жарқын айдай. Алалы алтын сақа атыспап бек, тебісіп бір төсекте жатыспап бек, Алтайдай анамыздың ақ сүтінен бір кеміп, бірге дәмін татыспап бек. Тұрмап бек біздің үшін мүлдір бұлақ, сылдырлап, сылық-сылық таудан құлап, даяр боп ұшқан құстай соққан құйын, тілесек бір-бір тұлпар бейне пырақ. Алтайдың алтын күні еркелетіп, келгенде жолбарыс боп жаңер жетіп, ақ теңіз, қара теңіз ар жағына, бауырым мені тастап қалдың кетіп. Мен қалдым жас балапан қанат қақпай, ұшам деп ұмтылсам да дамыл таппай, жөн сілтер, жол көрсетер жан болмады, жауыз жау қойсын бенде мені аспай. Қорғасын жас жүректі оғы батты, күнәсіз таза қаным судай ақты, қансырап әлім құрып естен тандым, қараңғы абақтыға берік жатты. Көрмеймін кеше жүрген қыр сайды да, күндіз күн түнді күміс нұрлайды да, ардақтап шын жібектей орай қорап, өсірген алтын анам Алтайды да, апырмай алдырдық па қалың топтан, жайылып қайтпайтұғын жауған оқтан, түріктің жолбарыстай жүрегінен шынымен қорыққан құл боп жаудан бұққан. Шарқ ұрып еркін ұмтылған түрік жаны, шынымен ауырды ма бітіп халы, от сөніп жүректегі құрыды ма қайнаған тамырдағы ата қаны. Бауырым, сен о жақта, мен бұл жақта, қайғыдан қан жұтамыз, біздің жақта лайық па құл боп тұру? Кел, кетелік Алтайға, ата мирас алтын таққа.